Аспаннан құлаған беймәлім зат зымыранның бір бөлшегі болып шықты. Мұндай тоқтамды оқиға орнында сараптама жүргізген мамандар жасап отыр. Естеріңізге салайық, шілденің 5 күні көктен құлдилаған шар тәріздес металл Қассалф ауданы аумағына құлаған болатын. Оны жақын маңдағы ауыл тұрғындары камераға да түсіріп алды. Оқыс оқиғадан кейін ауданға ресейлік мамандар келіп арнайы комиссия құрылды. Тексеру нәтижесінде беймәлім зат зымыранның бір бөлшегі екені анықталды. Ол Капустин Яр полигонына құлауы керек тұғын. Алайда шу кезінде ауытқу орын алған. Бұған қоса экология департаментінің мамандары аталған бөлшекке сынама жүргізіп, құлаған жерді тексеруден өткізген. Атмосфералық ауада ешқандай ауытқу жоқ. Шектелу ауалы концентрация шегінде, радиациялық фонда да ондай ешқандай өзгешелік бақыланған жоқ. Топырақтың сынамасы бір жұмадан кейін дайын болады. Қазіргі таңда Қасталовка аудандық әкімдігі Ресей Федерациясының өкілдерімен бірлесіп, бұл мәселе бойынша комиссия құрылды. Сол комиссия қазір жұмыстану үстінде.